референдум бойынша халықтық штаб кезекті үгіт-насихат шарасын өткізді. Кеше белсенділер Ғабит Мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасының қызметкерлерімен кездесті. Штаб мүшелері күніне 10-ға жуық ұйымға барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Олардың сөзінше, атом энергетикасы өнеркәсіп пен ел экономикасының дамуына елеулі ықпал етеді. Қазақстанда уран өнімдерін өндіру саласында мол мүмкіндік бар. Елімізге тұрақты базалық генерация және таза энергияның көзі керек дейді мамандар. Осы ретте маңызды нысан салынса, тұтынушыларды арзан әрі экологиялық электр энергиясымен қамтитын болады. Бас қосуға барлығы 20-ға жуық адам қатысты. Олар білікті мамандарға көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойды. Сауалдардың дені қауіпсіздік жайында. Бүгінгі күні біз АЭС туралы айтқан кезде сұрақтар әртүрлі келіп жатыр. Мысалы үшін АЭС-тің жаман жағдайы бар, жақсы жағдайы бар деген. Енді оның егер ол штатты түрде жұмыс істейтін болса, ешқандай авариялық болмайтын болса, АЭС-тен үлкен қауіп болмайды. Мысалға Франция елін қарайтын болса, ол жерде 55 атомдық станция бар әлемдегі дамыған елдердің бірі, және де жарты Еуропаны энергиямен қамтамасыз етіп отыр десіп қателеспейміз. Оның өзінде қарайтын болсақ, егер бізге атом электр станция егер де бүгінгі күні зиянды болатын болса, дамыған елдердің көбісі ондай атом электр станция салмайтын еді, және де оның ол арқылы пайда таппайтын еді.